Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Қазақстан шахматшыларымен танысуды жалғастырамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз Мұртас Мұратұлы Қажығалиев. Қазақстанның үздік шахматшыларының бірі, көптеген жарыстардың жеңімпазы. Енді айта кететін жайт, 2006 жылы жазғы Азия ойындарының жеңімпазы, 7 рет олимпиадаға қатысқан. Париждің 2006-2009 жылдардағы жеңімпазы, сол енді Қазақстан чемпионы деген сияқты осындай біздің керемет ойыншымыз бар. Мұртас Мұратұлы Қажығалиев. Бұл партия 2005 жылы 30 қарашада әлем кубогында болды. Қарсыласы Әзірбайжанның үздік шахматшыларының бірі Теймур Борисұлы Раджабов. Ойнаған, иә, Теймур Борисұлы көптеген жарыстар жеңімпазы, үш дүркін Европа чемпионы, кезінде әлемнің ең үздік шахматшыларының ондығына кірген ойыншылардың бірі. Осындай керемет екеуі осылай кездескен еді әлем кубогында. Енді партияны қарайық. Е4, Е5, АТФ3, АЦ6, Мұртас Мұратұлы қарамен ойнайды. Піл Б5, испан партиясы, А6, піл С6, ДЦ, патшаны сыраға кіргізді. Алдымызда испан партиясы және айырбастау варианты. Ат Е7. Енді бұл сирек кездесетін бастамалардың бірі ат Е7 деген. Көбінесе қарсыластар нақты көрсетіледі, уәзір Д6 деп жүреді. Кешіңіздер. Бұл жерде уәзір Д6 деп жүреді, немесе көбінесе F6 деп жүреді. Осы екі мүмкіндікті көбінесе пайдаланған. Мұртас Мұратұлы ат Е7 деп жүрді. G7, уәзір D4. Уәзір атқа шабуылса және жауынгерге шабуыл жасады. Уәзір H5. Екеуі мына F7-дегі жауынгерге оқталды. G6, уәзір G5. Егер де біз қызығып мына жауынгер жейтін болсақ, онда уәзір F6, екі соққа әдісі кемеге және жауынгерге шабуыл жасап, біздің жағдайымыз қиын болды. Сол себепті піл G7, піл G7 уәзірде шабуыл жасады және пілде шабуыл жасады. Ат кейінге қашты. F5. Егер де қайтадан біз деген мына жауынгерді жеп қызығатын болсақ, онда кеме E1, H6, уәзір G3, уәзір D4 және уәзір C7. Біздің жағдайымыз өте қиын болар еді. Сол себепті F5, E5, C5. Мүмкіндік бар болса, енді біріншіден атқа қосымша орын табылады, екіншіден C4 деп мына атқа шабуыл жасаймыз. Өйткені ат мына жауынгерді қорғап тұр. B3. Енді егер де сіздер мына кемені қызығып жейтін болсаңыздар, онда ат C3 деп жүреді де, содан кейін сіздің уәзіріңіз тұзаққа түсіп қалады. Келесі жүріс піл B2, осымен біздің уәзірмен қоштасуға тура келеді. Сол себепті B6, мына жауынгерді қорғау керек. Піл B2, уәзір G4. Енді біз Мұртас Мұратұлы айырбастайық. Айырбастасақ, мына жауынгер жалғыз қалады. Оны қолдайтын жауынгерлер болмайды. Уәзір E3, ат D5. Атпен мына уәзірге шабуыл жасаймыз. Уәзір E1, піл B7. Піл B7-нің бір жерлік артықшылығы, сіздер білесіздер, батарея тәсілін екеуі мына аттан ашық шабуыл тақырыбын білесіздер. Өткен егер де видеолар қарасаңыз, және уәзірде мына ақ шабуыл жасады, және мына аттың артында тұр. Соны байқаған Теймур Раджабов F3 деп жүреді. Уәзір G5, ат C3, патшамызды сайға кіргіздік. G7 және уәзір E2. Енді қалыптасқан жағдайға баға берейік. Ақ патшаның жағдайы жақсы, жауынгерлер бірге, тек қана мына аттың ғана кемшілігі бар. Және осы аттың кемшілігі ол мына жауынгерді бүгіп жасап тұр. Мүмкіндік бар болса. Содан кейін бір мықтылығы, егер де қарсылас мына жауынгерін F4 деп қорғап алса, онда ақтардың жағдайы мүлдем керемет болады. Сол себепті Мұртас Мұратұлы ондай мүмкіндікті бермей,
F4 деп жүреді. Ең басты мақсаты мына жауынгерді оңаша қалдыру және қасындағы адамдарды алып тастау. Қасындағы енді жауынгерлерді алып тастау. B4 бұл енді түсініксіз жүрістердің бірі. Түсініксіз жүрістердің бірі. Неге өткені? Бұл жердегі ойынды егер де жауынгерлердің қатарын бұзу, жалпы түсініксіз іс-әрекеттердің бірі. Ең еркін E6 деп жүрсе, біз мысалы G-ді және бұлай шабу жасайды. Енді мына жақтағы жауынгерді жеуге болады, иә. Осылай жалғастыруға болушы еді. Өкінішке орай қарсылас кейбір нәрселерді түсінбеді. B4 деп жүрді. C4, A2, H8. Үшеуміз мына жауынгерге шабу жасадық. Уәзірмен, кемемен және пілмен. Оларда қорғайды. Көрдіңіздер ғой, иә? Батареяны сіздер білесіздер. Иә, батареяны білесіздер. Бәрі осы жауынгерді қорғап тұр. Уәзір E7, нақтағы жауынгерге шабуыл жасаймыз. A3 қорғайды. Бұл жерде уақытты босқа өткізді. Патша B8 деп жүру. Оның орнына енді әрине G5 деп, H5 деп ақырындап осы патша қапталындағы сәрекетті тездету керек еді. Өкінішке орай, әзірше уақытты босқа өткізіп алды. Ат B8, D3, G7. Ешқандай жұмысы жоқ атты іске қосу керек еді. Өкінішке орай, бірақ Теймур Раджабов бұны сезбеді. Жауынгермен жеті, G5. Енді мына F4-тегі жауынгерімізге көмек, және болашақта G жолын ашуға тырысамыз. D4, H5. H5. Біз енді мына жауынгерге қарамаймыз. Мына салбырап тұрған жауынгерге қарамаймыз. Себебі біздің басты мақсатымыз мына жерде тез арада шабуылды бастау. Осы жердегі әрекетімізді бастамасақ, онда жағдайымыз өте қиын болады. Бұндай жауынгерлерге жалпы қызықпау керек. A6-дағы. G7, G4. Кеттік. Ақырындап G жолын ашуымыз керек. Уәзір E2. Піл F6. Байлау әдісі. Егер де ол бізді жейтін болса, онда біз деген емеркін оның уәзірін жек қоямыз. Сол себепті F6, ат E4. Бұл жерде ақтар қаралардың шабуылын мүлдем мізбақпай отыр. Және не істеп атқанына жалпы көңіл бөлмей отыр. Бұл өте дұрыс емес тірліктердің бірі. Піл H4, кемеге шабуыл жасадық. Кеме F1, кеме G8, G жолына қойып қойдық. Бәрі дайын. Піл H1, DF8, екінші кемемізді дайындап қойдық. Енді біздің сүйікті іс-әрекетіміздің бірі ол шегені қадау. Егер де ол бізді жейтін болса, біз оны жейміз. Ол мысалы бір жақ кетіп баса, шах, және мынандай әдемі мат қоямыз. Сол себепті шегені қадауға болады. Кеме FC1 және уәзір H4. Мына батареяның арқасында біз мынаған шабу жасаймыз, және ақтардың жағдайы осымен қиын болады. Жарайды, лайк басқандарыңыз үшін үлкен рахмет, пікір білдіріп жатқандарыңызға рахмет. Алғысымды білдіремін. Қазақ шахматын дамытуға тырысайық. Қазақстандық шахматшыларды білейік, олардың шығармашылығымен танысып, біздің еліміздің мақтаныштарымен жақынырақ танысуға тырысайық. Жарайды, сау, сәлемет болыңыздар, жақсылықта кездесейік.